Не балалар. Бүгін сіздермен 100-ші сабақ. Текше, тік бұрышты параллель пипет, фотосуретке түсіру өнері. Бұл тақырыптан біз кеңістіктегі фигуралардың орналасуындағы өзгерістерді түсініп, кестеден тыс көбейтумен бөлуді орындайтын боламыз. Бірінші есепке қарай, фотосуретші объектіден дәл алдында түзу орналасқан текшені көрді. Яғни мына А суретінде А текшесінің. Енді мына жазба көрсетілген. Осы жазбада А, В, С, Д, Е, Ф әріптері берілген. Енді осы әріптер текшенің қай жағында орналасқан, сол жағында ма, қай әріп қай жағында деген сияқты соны қарастырамыз сіздермен. Енді А бойынша айтамыз. А-ның жоғарғы жағында В орналасқан. А-ның жоғарғы жағында В орналасқан. А-ның төменгі жағында F орналасқан. А-ның оң жағында С орналасқан. Сол жақ бүйірінде Е орналасқан. Және А-ға қарама қарсы Д орналасқан екен. Екінші сурет. Дәл сондай, бірақ әріптердің орнына бұл жерде бізге суреттер берілген. Текшені сағат тілімен айналдыр, және үшінші рет айналғанда қай суретке сәйкес келді дейді. Біріншіден бастайық. Біріншінде шырша, кейін қардың суреті, жоғары жағында ойыншық іліп тұр. Екінші рет айналғанда енді қарға алып келіп түседі. Үшінші рет айналғанда сонда бізге ақ қала түседі, және оның сол жағында қызыл шырша түседі екен. Жауабы Б екен. Үшінші есеп. Кез келген босаған қорапты аламыз, және оны ашып, беттерін жазайық. Жазбада бірдей қанша фигура шыққанын қарай, және тік бұрышты параллелепипед қабырғаларының ұзындығын жаз деп тұр. Біздің алдымызда жерде 6 фигура бар, оның мына 4-теуі бірдей, және 2-теуі бірдей екен. Қабырғалардың ұзындығын жаңа екі кішкентай, яғни ені жағынан тұрған бүйірлерін 2 см, ал ұзындығы бойынша жатқан жақтарын 4 см деп жазсақ болады. 4-ші есеп. Кәдесый қораптарын жаса, оларды суретке түсір дейді. Және осыны құрастыру үшін рет-ретімен жазып шық дейді. Бірінші шарты бізге мынандай қораптан қоян жасау. Бірінші қызыл қағаз аламыз. Мынандай оны қызыл қағазға бірдей 6 шаршы сызамыз. 6 шаршыны қайшымен қиып аламыз. Қиып алған шаршыларымызды біріктіреміз дағыны. Мынандай алдыңғы жоғарғы бетіне қоянның суретін салып құрастырады екенбіз. 4-ші есеп. Есепті әртүрлі тәсілмен шыға, және қандай тәсіл ыңғайлы, және неліктен деп сұрап тұр. Есебіміз фотосуретші әр апта сайын мектепке 5 рет барады. Әр барғанда ол 30 баладан фотосуретке түсіреді дейді. Сонда 4 аптада қанша баланы суретке түсірді деп сұрап отыр бізден. Бірінші фотосуретші бір айда неше суретке түсіретінін, бір күнде неше суретке түсіретінін біліп алайық. Яғни бір аптада қанша суретке түсіретінін анықтап алайық. 5-ті 30-ға көбейтеміз, ол үшін 150. Фотосуретші бір аптада 150 суретке түсіреткен. Енді 4 аптада қанша суретті түсірген білу үшін осы 150-ді әкеп 4-ке көбейтеміз. Сонда 600 шығады екен. Фотосуретші 4 аптада 600 фотосурет түсіреді екен. Осыны басқаша тәсілмен, яғни керісінше жасаймыз. Аптасына 3 рет барады, әр келгенде 50-ден түсіреді дейміз. Сонда 150 шығады жауабы. Осы 150-ді 4-ке көбейтеміз, 600 шығады. 6-шы есеп. Теңдеулерді шеш деп тұр. Бізге теңдеудің оң жағына сол жағын қарастырамыз. Бірінші есепте
теңдеудің сол жағында y ал 165 тең, теңдеудің оң жағында 620 қосылған 123 есебі беріліп тұр. Теңдеудің сол жағын сол кей жазамыз, теңдеудің оң жағындағы қосындыларды қосамыз. 620-ға 173-ті қосамыз, сонда 793 шығады. Енді белгісіз y-гіміз табу үшін 793-ті жазамыз, және теңдеудің сол жағына 165-ті теңдеудің оң жағына кеп қоямыз. Алу амалымыз теңдеудің оң жағына түскенде қосу болып түседі. Сонда 793-ке 165-ті қосқанда 958 саны шығады екен. Осылай қалған есептерді шығарып, мына жерде көрсетілген есептермен тексеріңіздер балалар. Балалар, сіздер дайын есепті көшірмеңіздер, шығарып және осы жерден тексерсін деп сіздерге барлық жауабын беріп қойдым. Жетінші сеп. Терде екі дос жарысуда, олардың қайсысы, әрқайсысы қанша ұпайдан жинады деп сұрап отыр бізден. Нау көк домалақпен берілген 40 ұпай, ромбикпен берілген 30 ұпай екене. Алмас 40 ұпайдан 3 рет атыпты, 30 ұпайдан 3 рет атыпты. Сонда 3-ті 40-қа көтеміз 120, 3-ті 30-қа көтеміз 90. Енді жалпы ұпайын шығару үшін осы 120-ны 90-ға қосамыз. Сонда алмас 210 ұпай жинапты. Енді қайратты қарайық. Қайрат 40 ұпайдан 3 рет, 30 ұпайдан 4 рет атыпты. 3-ті 40-қа көбейтеміз 120, 4-ті 30-қа көбейтеміз 120. Енді жалпы ұпайын анықтау үшін осы 120-ға 120-ына кеп қосамыз. Сонда қайрат 240 ұпай жинапты. Терден сонда балдар кім ұтты екен? Дұрыс айтасыздар, қайрат жеңіске жетіпті. 8-ші сеп. Бізде суреттер берілген. Осының үстінен қарағанда қай фигура сәйкес келетінін анықта деп тұр мынау суретіміз. Енді сіздерде кітаптарыңыз анық болып көрсетіліп тұр, мен мына жерде қиылған кезде төменгі жақ қиылып кетіпті. Бірінші суретке қарасаңыз сәйкес келмейді, өйткені ортасы қосылып кеткен, ал бізде ашық тұр. Екінші суретте әйесемді сіздерде көрініп тұр балдар, арасы ашық, яғни жауабы осы әй екене. Үшіншісіне қарасаңыз ол жерде де қосылып кеткен. Төбесі қосылып кеткен. Бізде төбесі ашық болу керек екен. Мына қараңыз, төбесі қосылып кеткен. Сонда жауабы ә болады екен балалар. Бүгін сабақ сіздерге ұнады деп ойлаймын. Пікірлеріңізді төменге жазып, лайк басып кетіңіздер. Және каналға тіркелмеген болсаңыздар, каналда подписаться дегенді басып, қасындағы қоңырауды басып кетсеңіздер, әр шыққан сабақ сіздерге көрініп тұратын болады. Сау болыңыздар балалар.